محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله، محمد يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد يا رسول الله، محمد يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمت مسلمان باورلار، حرمت جماعات، من уағызға деп келіп отырсыздар. Алла тағала баршамыздың ниетімізді қабыл етсін. Осы естіп білген уағыздарымызды жүрегімізге жат қылып, оны орындауды Алла тағала баршамызға нәсіп етсін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әд-дину насиха, дин насихат деді. Ал енді насихатты тыңдап қоя салу емес оның мақсаты. Естіп, білген, үйренген нәрсеге амал ету. Сол тыңдаған нәрседегі түсінбеген нәрсені іздену. Уағыз насихаттың мақсаты осы. Бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Исра кешінде, білесіздер, Харам мешітінен Ал-Ақса Палестинадағы мешітке Исра қылынды, сапар қылынды. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға бір қауым көрсетілді. Жаңағы жерде бір адамдар тозақта өздерін, ауыздарын, еріндерін өтпейтін қайшымен қидалап жатыр дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Жебірейілден сұрады, дейді: «Е достым, бұлар кімдер?» деді. Сонда Жебірейіл айтты, дейді: «Бұл сенің үмметіңнің уағыз айтушы, насихат қылушылары», деп айтты. «Бұлар онда неге бұнда?» дейді. «Бұлар айтатын еді, бірақ өздері соған амал етпейтіндер еді». Бұл хадистің түсіндірмесінде ғалымдар айтады, бұл айтып амал етпеген адамға ғана қатысты емес дейді. Сондай ақ сол айтылған уағызды тыңдап оған амал етпегендерге де қатысты. Сондықтан бұл пайғамбарымыздың қасиетті михрабында, пайғамбарымыздың қасиетті мінбарында айтылған уағыз насихаттың әрбіріне біз жауаптымыз қиямет күнінде. Сондықтан да құрметті ағайын, Алла тағала біздің осы отырысымызды бізге пайда келетін, біздің жүрегімізді тазалайтын уағыз насихат болуын тілеуіміз керек. Кітап артып алған есеп құсап қалмауымыз керек. Мыңдаған уағызды тыңдаймыз, насихатты тыңдаймыз, бірақ одан нәтиже шықпаса, бұл болмайды. Сондықтан пайғамбарымыз не деді? «Әд-дин насихат», «Дин насихат» деді. Біріншіден адам өзін туралау үшін айтады, біреуді үйрету үшін емес. Екіншіден білгенін білмегендерге жеткізу мақсатында айтады. Ал тыңдаушы адам болса, сол тыңдаған нәрсесін үйреніп, ізденуі керек, және оған амал ету керек. Сондықтан да Құранның бірінші аяты «Иқра» болды. Оқы. Не себепті? Іздену үшін, білу үшін. Сондықтан да адам баласы сол үшін жаратылған. «Ома қалаққұл джинна уәл инса илля лияғбудун», яғни «лияғламун», «мені танулар үшін сендерді жараттым» деп жатыр Алла тағала. Ол Алла тағаланы құр отырып біз танымаймыз. Алла тағаланы ілім алумен, оқумен, үйренумен, ұстаз көрумен болатын нәрсе ол. Үйде жатып құр мешітте отырумен адам Аллахты танымайды. Сондықтан Аллахты шынайы таныған кезде ғана барып, адамның ғибадаты пайда береді. Егер құдайыңды табынып, сиынып жатқан құдайыңды шынайы танымаған кезде, сенің ғибадатыңның ешбір пайдасы жоқ. Олар буддистер не істеп жатыр? Будданы жасады да соны құдай деп жатыр. Олар ойлап жатыр, біз ғибадат етіп жатырмыз деп. Олардың ғибадаты пайда бермейді. Өйткені олар құдайға табынып жатқан жоқ. Өздерінің ақылындағы суреттеген ойлаған нәрсесін тасқа мүсін қылып жасап алды да соған табынып жатыр. Христиандар өздерінше білген ғибадатын істеп, Исаны құдай деп соған табынып жатыр. Ал біздің қоғамда, мұсылман қоғамында
Құдайды аспанда, аршының үстінде, түннің үштен бір бөлігінде түсе, таң атқанда көтеріліп кете, екі қолы бар, екеуі де оң жағында, бір балтыр емес, екі балтыр бар, табаны бар, он тозаққа қояды, күймей. Бұл пайғамбарымыз көрсеткен Құдайды тану жолы емес, құрметті ағайын. Біз көзімізді ашып қарайық, Құранның тәпсірлерін көрейік, ғалымдардың ой тұжырымдамасын қарауымыз керек. Сондықтан да Ибн Аббас радиаллаху анху «Уама халақтул джинна уәл инса илля лиағбудун» дегенде «лиағламун» деп аударды. Яғни мен адамдар мен жындарды өзімді тану үшін жараттым деді. Құдайды шынайы таныған кезде барып адамның ғибадат пайда береді. Міне сондықтан да Құрани Кәрімнің ең алғашқы аяты иқра болды. Яғни оқы, ізден, Құдайыңды таны, ғибадаттың қайсы дұрыс бұрысын анықта деп Алла Тағала бізге оқуды бұйырып жатыр. Соқыр сенімділіктен арылуға шақырып жатыр. Міне ақиқат бізде қайда. Біреу үшін біреу қияметте жауап бермейді. Әркім өзі сұрала. Күлі имрин бима кәсабат рахим. Әрбір адам өзінің қылған нәрсесіне жауап береді. Я Раббым, мен бәленше айтты солай деп ойлаған едім, мен соны дұрыс деп тапқан едім, сондықтан мен солай сенген едім деп қияметте ақтала алмайсыздар. Сондықтан Алла не деп жатыр? Хәл ясауил лазина яғламуна уәл лазина ла яғламун. Білгендер мен білмегендер тең емес. Ақиқатты іздеп, Құранға үңіліп, Құранның тәпсірлерін үңіліп, хадистерге оның шарттарына ғалымдарымыз көрсеткендей ол үңілмесе, ол ақиқатты таппайды. Біз аттала алмаймыз қиямет күнде. Я Раббым осылай деп айтқан еді бәленше, мен соны қабылдаған едім деп. Ақиқатты шынайы танымай, біреудің соңынан еру, бұл соқыр сенім. Бір Омар радиаллаху анхудың кезінде бір адам көшеден бір күріштің дәнін тауып, мынау кімдікі, мынау кімдікі деп тұрғанда, Омар радиаллаху анху жаңағын ұстап алып дүрелетті дейді. Ондай соқыр тақуа алғанды қой деді, ол тақуа қажатпай. Ол сұралмайтын нәрсе ғой күріштің дәнін. Ешкім іздеп келмейді ғой. Болмаса қанттың бір түйірін алып, кімдікі кімдікі деп жүрсе. Надандықтан басқа ештеңе. Адам оқу керек. Иннама яхшаллаху мин ғибадихил ғұлама. Алладан шынайы қорқатындары ол ғалымдары деп жатыр. Ондағы мақсат біз алып басқалары сонда Аллаһтан қорықпайды деген сөз шықпайды. Бірақ Алланы шынайы таныған адамның қорқынышы басқа болады. Міне құрметті ағайын, біз ізденуіміз керек, талпынуымыз керек. Міне мұсылман адамның, момын адамға ең бірінші міндет болған нәрсе ол Аллаһты тану, Алланы тану. Аллаға иман келтіру. Әнтукмина биллә. Пайғамбарымыздан келіп сұрады ғой, ахбирни анил ислам, иман деді, маған иман туралы айтшы деді Жебрейіл алейхиссалам. Пайғамбарымыз айтты, әнтукмина биллә. Ең бірінші Аллаһты тану керек. Біз Алланы қалай танимыз? Отырып, ойлап? Жоқ, олай емес. Аллаһтың сипаттарын білу арқылы танимыз. Аллаһтың Құранда ескерген, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның сүннетінде, сахих сүннетінде келген Алла Тағаланың есім сипаттарын бір оқ. Е, Раббымыз естиді екен, естуші, білуші екен. Демек, мен одан еш нәрсені жасырып қала алмаймын. Еш нәрсені сыбырласам да, мен одан жасырып қала алмаймын деген адамға түсініп келеді. Раббы естиді. Сондықтан Құдайын таныған адам түсінеді, нені жасырса да, нені сыбырласа да, Құдай оны біліп қоятындығын. Міне шынайы иман. Ол Раббысын таниды, Раббын естуші көруші де.
Демек, біз жасырынып еш нәрсе істей алмаймыз. Біз жерге кіріп кетсек те, аспанға шығып кетсек те, бізді Раббы көріп тұр деген сенім келеді. Мұсылман адам шынайы Раббысын танығанда барып қана оның иманы дұрыс болады. Ғибадаты пайда береді. Раббың құдіретті, демек біз әлсізбіз. Құдіретті қаласа бар қылады, қаласа жоқ қылады. Қаласа бай қылады, қаласа кедей қылады, қаласа денімізді сау қылады, қаласа ауру қылады. Ла йусалу амма яфалу ва хум йусалун дейді. Алла істеген нәрсесінен сұрамайды. Ешкім Алла тағалаға айта алмайды. Я Раббым, маған бәлешені неге ауыр қылып қойдың? Басқадан құрып қалма деген. Мұсылман адам, Құдайын таныған адам, момын бұлай Құдайға тіл тигізбейді. Міне Құдайды танудықта. Сондықтан пайғамбарымыз айтты: "Әнтуб мина биллә". Аллаһқа иман келтіру. Аллаһқа иман келтіру оның есім сипаттарын мойындаумен болады. Алла естиді, көреді, біледі, құдіретті, өлтіреді, тірілтеді, ризық береді, бақытты қылады, бақытсыз қылады. Бәрі Аллаһтың иелігінде. Біздің қолымызда еш нәрсе жоқ. Олай болса, мұсылман адамның үміті тек ол Алла. Мұсылман адамның сүйеніші тек ол Алла. Құдайын танымаған адам ол ақшасына сенеді. Құдайын танымаған адам ол өзінің көкесіне сенеді. Құдайын танымаған ол өзінің астындағы көлігіне сенеді. Ашмайы мұсылман жақсылық жамандық тағдырға иман келтіріп тұрған кезде барлығы бір Алланың қалауымен, тағдырлауымен болып жатыр дейді. Мені осыны таниды. Бір топ яхуди келді де не деді? Сифлана Раббак деді. Я Аллаһтың елшісі, олар бөлек сөйлейді ғой. Е Мұхаммед деді, келді де. Сен бізге Құдайыңды сипаттап берші деді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салямға Ықлас сүресі түсті. Ықлас сүресі. Құл пайғамбарымызға Алла тағала айтты: "Айт ей пайғамбар Мұхаммед, анау алдыңа келіп отырған яхудилерге және соған ұқсағандарға және соның сеніміне ұқсағандарға не деді? Құл хуаллаху ахад, Аллаһу самад, лам йалид ва лам юлад ва лам якул лаһу куфуван". Міне мұсылман адамның Құдайын тануы Ықлас сүресі. Сондықтан сен қандай ақидасың, ақидаң қандай, таухидың қандай десе, Ықлас сүресін оқып беріңіз. Құл хуа Аллаһу ахад, мен Аллаһты жалғыз деп танимын. Аллаһу самад, Аллаһты мұңсыз, еш нәрсеге мұқтаж емес деп танимын. Лам йалид ва лам юлад, тумады, туылмады деп танимын. Ва лам якул лаһу куфуван, оған еш нәрсе тең келмейді деп танимын. Ләйса кәмислихи шәй. Міне мұсылман адамның ақидасы, мұсылман адамның сенімі. Алла субханаһу ва тағала білуші. Пайғамбарымыздың алдына келіп отырған яхудилер Құдайды қалай танитын еді? Олар не деді? Алла тағала ашты, аспан мен жерді алты күнде жаратып, жетінші күні шаршап, аршының үстіне отырды деп танитын еді олар. Ғузайрды Алланың баласы дейтін. Ядуллахи мағлула, Алла тағала сараң жұмыт дейтін олар. Міне Алла тағаланы нақс осылай деп олар сенетін еді, Құдайымыз осындай деп. Бірақ шынайы Алла тағала ондалығын танығандай емес. Христиандар айтқандай Алла тағала жауһар атым деген жоқ. Исаны Құдайдың баласы. Үшеу дейміз, бірақ ол біреу. Ар жаққа кірмейміз, ар жағын сұрамаймыз. Аспанда дейміз, бірақ ар жағын сұрамаймыз. Христиандар солай таниды Құдай. Тарап береді, бағыт береді, жаратылысқа ұқсатады. Міне осындай деп Құдайды танып отырған адамдардың олар шынайында Құдайды танып отырған жоқ. Сондықтан пайғамбарға келді айтты, пайғамбар Мұхаммедке саллаллаху алейхи салам: "Сен бізге Құдайыңды сипаттап берші өзі". Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Ықлас сөз: "Құл хуа Аллаһу". Христиандар, сендер айтып отырғандай Құдай үшеу емес. Ахат, жалғыз. Ас-самад. Яхудилер, христиандар,
сендер ойлағандай Алла Тағала мұнсыз еш нәрсеге мұқтаж емес, ол шаршамайды, шаршаған кезде аршыға отырмайды, ондай жоқ Алла Тағалада. Сендер айтқандай ол сараң емес. Ләм ялид уә ләм юлад. Ол тумады, туылмадылар сендер құсаған. Біз туамыз, туыламыз. Алла ондай емес. Үйткен олар Бұзайырды Алланың баласы деген. Христиандар Исаны Алланың баласы. Алла ондай емес. Уә ләм якул ләһу куфуван ахад. Оған еш нәрсе тең келмейді. Сендер ойлап тұрған нәрседен ол ұлы. Сендердің ақылдарың жетпеген, саналарың жетпеген нәрседен ол ұлы. Үйткені Алла Тағала ләйса кәмислихи шәй. Алла Тағалаға тең келер ешкім жоқ. Сондықтан имам Тахауи рахимахуллах не деді? Мән уасафа Аллаһу Тағала бимаъна мин маъанил башар фақат кафа. Адамзаттың бойында бар сипат деген жоқ. Адамзаттың бойында бар қандай да бір мағынамен кімде кім Аллаһты сипаттайтын болса, ол діннен шығады деп жатыр. Сондықтан мұсылман адамға ең бірінші уәжіп парыз болған нәрсе ол Құдайды тану. Міне мұсылман адамның ақидасы. Алла аршының үстінде емес, Алла Тағала аспанда емес. Алла Тағала аршы болмағанда, аспан болмағанда болған Алла Тағала. Кән Аллаһу уәләм якун шәйун ғайбу дейді. Пайғамбарымыз айтты, Алла Тағала болды, еш нәрсе болған жоқ. Аршы да болған жоқ, күрсі де болған жоқ, жер де болған жоқ. Еш нәрсе болмады, Алла болды. Алла қалады, әлем пайда болды, аршы пайда болды. Алла өзгермейді. Өзгеріс жаратылыстың сипаты. Бір тарапқа ену, бір тарапта болу, мына жақта, мына жақта, мына жақта деу, Алла олай сипатталмайды. Өйткені имам Тахауи не деді бұл жөнінде? Лә тахуил джихату касаирил мубтадаға. Алла Тағала жаратылысты қамтыған алты тараппен қамтылмайды дейді. Бізді қамтып тұрған алты тарапымыз бар. Алдымыз, артымыз, оңымыз, солымыз. Менің үстім бар, астым бар. Алла Тағала да бұндай тараппен сипатталмай. Аршыда, Алла аршының үстінде, аспанда дейтіндер, онда аспан, аршы Құдайдың астында деп айтсын. Алла Тағала әлемге енбейді. А онда қалай аспан әлеміне түседі затымен дейді. Қай аспанға түседі? Жетінші қабатта ма, беске ме, алтыға ма, төртке ме? Пайғамбарымыз айтты, жеті қабат аспанды алып, күрсінің жанына тастасаң, Сақараға тасталған сақинадай ғана болып қалады дейді. Мына ислам әлемінде Джахмия деген топ болған. Джахмия Сафуан деген кісінің соңына келген, Хурасан деген жерден шыққан. Ол кісі не деген? Мен Алла Тағалаға сақал мен әуреттен басқа жердің барлығына дәлел алып келемін деген. Аллаһтың қолы, аяғы, саусағы, көзі, құлағы, басы, бәрі, мұрны, аузы барына дәлел алып келемін, бірақ мен оның сақалы мен әуреті барына дәлел алып келемін, басқа барлық жердің барлығына дәлел алып келемін деген. Уәлия зубиллах, Құдай сақтасын. Олар не деді? Ар-рахман қалал арши истава. Алла Тағала аршыға истава қылды дейді. Осы истава деген сөзді олар отырды деп алды. Сүйтті де не деді? Алла Тағала аспан мен жерді алты күнде жаратып, сумма истава алал арш. Кейін аршыға отырды дейді. Кейін өзара олар бөлінді. Біз Алланы аршыға отырды деді. Демек онда Алланы аршыдан үлкен дейміз ба, әлде аршыдан кіші дейміз ба деген олардың арасында бөліну кетті. Өйткені олар аршының үстінде деді ғой Алланы. Демек онда аршы Аллаһтан үлкен болу керек, не кіші болу керек деп. Сондықтан мынадай қағида бар. Мә буниял алал батыл фахуа батыл деген. Бір жалған нәрсеге құралған нәрсенің нәтижесі жалған болады. Өйткені оларды Құдайды аршының үстінде деп танулары қате еді. Сүйтті де не деді? Не істейміз онда деді? Үлкен дейміз бе, кіші дейміз бе деді. Құдай сақтасын, біреу аршыдан кіші деді, біреу аршыдан үлкен деді.
Бұл да мұсылманның сенімі емес. Енді біреулер шықты олар. Біз Алланың аршының үстінде деді. Енді Алла Тағала аршыға тиіп тұра ма, аршыдан ажырап тұра ма деді. Өйткен олар аршы деген жаратылған нәрсе. Оның шегі бар, пішімі бар, қажымы бар, көлемі бар. Сүйтті де Алланың соның үстіне шақ қойды. Үлкен бе кішіме деп бастар қатып жатыр бұл. Енді біреулер шықты арасын. Енді аршының үстінде дедік, енді Алланы тиіп тұр деп айтамыз ба, әлде ажырап тұр деп айтамыз ба дейді. Біреулер шықты ішінен. Алла Тағала түннің үштен бір бөлігінде аспан әлеміне түседі, сонда аршы босай ма деді біреулер. Біреулер айтты, жоқ босамайды деді. Пұржина сияқты. Резеңке сияқты, олғия зубилла. Біреулер айтты, босайды деді. Біреулер айтты, босайды десек те болады, босамайды десек те болады. Бұл мұсылман адамның сенімі емес, Құдай сақтасын. Күрсінің жанында Сахараға тасталған бір түйір құмдай болған аспан әлеміне енуі Құдай Тағаланың мүмкін емес нәрсе. Ал енді жеті қабат аспан аршысымен қосып, күрсісімен қосып, аршының жанында ол түймедей ғана нәрсе. Түннің үштен бір бөлігі әлемде бір келке емес. Бір жерде түннің үштен бір бөлігі болса, бір жерде шығып жатады. Сонда мына Құдай Тағаланың аршының үстінде түннің үштен бір бөлігінде аспан әлеміне түсет дегенде, онда әр 4 минут сайын түннің үштен бір бөлігі қайталанып тұрады, Құдай Тағаланы мініп түсіп тұрады, өзіне жараса деп айтсын онда. Қазір бізге түннің үштен бір бөлігі болса, 4 минуттан басқа бір жерге түннің үштен бір бөлігі болады. Одан кейін тағы бір жерде түннің үштен бір бөлігі болады. Ондайды Алла Тағала аршы мен аспан әлеміне түсіп мініп тұрады, бірақ оның түсіп мініп тұруы біздікіне ұқсамайды. Бұл нәрселерді Құранда келген есім сипаттарды тікелей түсінуге болмайды. Мысал айтайын. Құранда Ар-Рахман ғала арши стауа, немесе Ядуллахи фауқа айди. Тікелей аударса, яд деген араб тілінде қол деген сөзді білдіреді. Бірақ біз ұқпайық қол деген кезде мынадай қол деп. Алла Тағала жаратылысқа ұқсамайды. Егер аятты аударатын болса, Ядуллаха фауқа айди. Яғни Алланың қолы, яғни олардың қолдарының үстінде дейді. Тікелей алда араб тілінде осы аударайық. Енді қарайық. Үстінде деген сөзді қалай түсінеміз жерде? Жер бетінде 7 миллиардтан астам адам бар. Солардың үстінде Алланың қолы деп есептейміз бе? Әр адамда 2 қолдан сонда 14 миллиард қол бар дейік. А біреулер айтқандай Алла Тағаланың 2 қолы бар дейік. Сонда Алла Тағаланың 2 қолын осы 14 миллиард қолдың үстінде деп айтамыз ба? Егер тікелей түсінсек. Алла Тағала Құранында айтады: "Насуллаха фанасиахум" дейді. Алла Тағала мүшриктер бұл дүниеде Аллаһты ұмытқандықтан Алла Тағала қиямет күнінде оларды ұмытады деп. Сонда біз айтамыз ба, Алла Тағала ұмытады, бірақ біздің ұмытуымызға ұқсамайды деп. Әлбетте олай деп айтпаймыз. Имам Муслимнің хадис келеді. Я ибн Адам хадис Кудуси. Я ибн Адам маридту фалам тагуд. Ей адам баласы, мен ауырдым, неге маған келмедің дейді. Ал сонда біз бұл хадисті алып, Алла Тағала ауырады, бірақ біздің ауырымызға ұқсамайды деп айтамыз ба? Құдай сақтасын ол нәрседен. Сондықтан да ол Алланың қолы бар, біздің қолымызға ұқсамайды. Алланың көзі бар, біздің көзімізге ұқсамайды. Алланың жаңағы не? Сирағы бар, біздің сирағымызға ұқсамайды. Имамдарымыз айтпаған. Қайбір ахлу сүнна ғалымдар айтты бұны. Ешқасы айтқан жоқ. Имам Абу Ханифа рахимахуллахтың Фиқхул Акбар кітабын қарасаң былай деп келеді. Алла естиді, біздің естуіміз сияқты емес. Алла көреді, біздің көруіміз сияқты емес. Алла біледі, біздің білуіміз сияқты емес. Бірақ осы қол, жүз, нәпс сипатына келгенде не дейді? Бұларды біз сипат дейміз. Құранда айтылғандай Алла Тағаланың дейді. Сондықтан біз Алланың қолы, көзі бар деп айтпаймыз. Біз Алланың қол сипаты бар дейміз. Көз сипаты бар деп айтамыз. Есту сипаты, білу сипаты бар деген сияқты. Міне имам Абу. Лаху яд ва вадж ва нафсу сифатун лаху биля кайф деп айтады. Оның қол,
жүз нәпсі сипаттары бар оның, еш кескін кейіпсіз дейді. Ол бұны мен ахлу сүннан ұстаным. Мені дұрыс Құдайды тану. Егер хадисті тікелей, аятты тікелей түсініп, Құдайды былай деп танып жатқан адамдар бар, егер біле білсеңіздер. Мен сіздерге қазір сипаттап берейін. Құдайдың екі қолы бар дейді. Бірақ біз оны қандай екенін білеміз, екеуі де оң жағында дейді. Және бес саусағы бар. Жүзі бар дейді, сол жүзде екі көзі бар дейді. Бірақ оны біз қандай екенін білеміз, үш бұрыш па, төрт бұрыш па, домалақ па. Екі аяғы бар дейді. Екі балтыры бар, екі табаны бар, тозаққа қойса күймейді. Міне олардың құдайлары. Міне олардың сеніп жатқан құдайлары. Құранда осы нәрсе айтылды ма? Құранда қол деп келеді, екі қол деп келеді, қолдар деп келеді, екі көз, көздер деп келеді. Неге? Именно екі көз деп айтады. Неге екі қол деп айтады? Айтатын болса онда қолдар деп айтсын, Құдайдың қолдары бар деп. Немесе Құдайдың бір қолы бар деп айтсын аятта келгенде. Немесе көздері бар, бір көзі бар деп айтсын, екі көз деп келген жоқ Құранда. Көз, көздер деген сөз келді. Қол, екі қол, қолдар деген сөз келді. Неге именно екі қол бар деп айтады? Егер мынау аятты тікелей түсінсе, мынаны да тікелей түсінсін. Әлде аят аятқа қайшы ма? А Құранда айтты Алла Тағала: "Афала ятадаббарунал Құрана?" Сенде Құранға ой жүгіртсеңдерші дейді. Егер бұл Алла Тағаладан басқадан болғанда дейді, аяттарының бір-біріне қайшы болып қалғанын көрер едім дейді. Құран аяттары бір-біріне ешқашан қайшы емес. Құран Аллаһтың кәләмі. Құранда айтылған истава, аят, айн сипаттардың бәріне біз иман келтіреміз. Аллаһтың сипаттары деп танимыз. Бірақ біз айтпаймыз, оның қолы бар, оның жүзі бар, оның екі көзі бар. Біреулер айтады: "Яума юкшафу сақ." Қиямет күні сақ. Сақ деген араб тілінде мына балтырды айтады, тобықпен дізеніңе құртасындағы жілікпен. Сол ашылады дейді. Және онымен қоймай екі балтыры бар дейді. Оған келтірген мысалдары мынадай. Егер дейді біз айтсақ дейді, бұл бауырымыз балтырын ашыпты десек, сен ойламайсың ғой дейді, онда бірақ балтыр бар деп дейді. Сондықтан Алла Тағала да екі балтыр бар дейді. Құдайды осылай тану керек па? Ата бабаларымыз, одан алдыңғы үмметтеріміз, сахабаларымыз, табиғиндарымыз Құдайды бұлай таныған жоқ. Имам Тахауи дейді: "Назала би сифатихи қадима, қабла қалқи." Алла Тағала есім сипаттарымен ежелден бастаусыз. Алла Тағала орта жолда сипатталмайды. Алла Тағаланың истава сипаты аршы болмай тұрғанда болған сипатталған Алла Тағала. А сонда аршы болмай тұрғанда Алла Тағалада истава деген сипат болған жоқ па? Болды. Өйткені Алла Тағала орта жолдан сипатталмай. Алла Тағаланың сипаты толығып кемей. Алла Тағала кемел зат. Міне сондықтан айт: "Аллаху ахад." Ана алдыңа келіп отырғандар айт, Аллах ахад жалғыз деп айт деп жатыр пайғамбарымызға Алла Тағала. Одан кейін не деді? Самат. Алла Тағала мұқтаж емес ол дұға қылу үшін дұғасын естимін, тәуба қылу үшін тәубасын қабыл етемін деп оны есту үшін аспан әлеміне түсуге Алла Тағала мұқтаж емес. Ана алдыңа келіп отырған аналарға айт деп жатыр пайғамбарымызға Алла Тағала. Аллаху самат. Олар айтқандай Алла Тағала сараң. Алла Тағала шарша айт деген сияқты, аршының үстіне отырады деген сияқты. Жоқ. Алла Тағала түннің үштен бір бөлігінде түседі деген хадистің мағынасы бар. Бұл мағына анық қой, айтып тұр ғой. Сендердің дұғаларың Алла Тағала есту үшін ол жылжуға, бір жерге жылжуға келуге мұқтаж емес пе? Алла кез келген уақытта естиді, түнге, күндізге қарамайды. Бұл күндіз, түн, бар, жоқ, ол бізге ғана қатысты нәрсе. Сондықтан да құрметті жамағат, құрметті мұсылман бауырлар, біріншіден адам
Құдайын тану керек. Раббысын тану керек. Ол отырумен келмейді. Ол ізденумен келеді. Оқумен келеді. Ақиқатты талап қылумен келеді. Соқыр сенімділікті, біреуге ерулікті тастаумен келеді. Қиямет күнде ешқайсымыз үзір қыла алмаймыз, я Раббым, мен анау айтқасын солай деп ойлаған едім деп айта алмаймыз біз. Ізденейік, қарай, көрейік. Алла бізге сана берді ғой. Алла бізге ақыл берді. Алла бізге көз берді, көрсін деп. Құлақ берді, естісін деп. Біреуге еріп кетсін деп берген жоқ жаңағы бізге. Сондықтан да Құранның алғашқы аяты не болды? Иқра болды. Иқра бисми раббикаллази. Ей, оқы, жаратқан Раббымның атымен дейді. Сол кезде сен оқыған кезде, ізденген кезде сен Құдайды шынайы танисың. Сол кезде сенің ғибадатың пайда береді. Сондықтан айтты: "Хәл йастауиллазина яъламуна валлазина ла яъламун". Сондықтан да білгендер мен білмегендер тең емес деп Құранда. Тең болмайды ешқашан. Иннама яхшаллаху мин ғибадихил ғұлама. Ашынайы мәтін. Арасында Аллаһтан қорқушылары ол ғалымдары деді. Үйткені ол Құдайын танығандықтан, ізденгендіктен. Сондықтан құрметті ағайын, біз Құдайымызды тануымыз керек, ізденуіміз керек. Және не деді? Ана алдыңа келіп отырғандар бишараларға айт деп атыр Алла тағала пайғамбарымызға. Лам ялид уа лам юлад. Ол тума туылған демес. Алла тағаланың бар болуы басталусыз. Біреу бар қылған жоқ, ол өздігінен бар нәрсе. А пайда болған нәрсенің пайда қылушысы болады, жаратушысы болады. Сондықтан да Алла тағаланың басталуы жоқ, Алла тағала мәңгі. Ал енді Алла тағаланы біз айтып жатырмыз, сифаттары, есімдері арқылы таймыз. Мейірімді, рақымды, кешірімді, қаласаң азаптаушы, құдіретті, бәрін естіп көреді, біледі, қаласа бар қылады, қаласа жоқ қылады, қаласа бақытты қылады, қаласа бақытсыз қылады. Біз бұны мойындауымыз керек. Міне Құдайды тану. Сол кезде адамның иманы, ғибадаты орныған. Өйткені Алла не деді? Инна салата танха анил фахша уал мункар. Ақиқатында намаз арсыздық пен бұзғындықтан тыяды дейді. Ал енді намаз оқып жүріп, ораза ұстап жүріп, бұзғындық, азғындық істеген адамды не дейміз сонда? Демек ғибадат пайда бермеген сөз. Неге? Өйткені Құдайын шынайы танымағандық. Құдайын таныса ол өтірік айта алмайды. Өйткені біледі Құдайын естіп тұрғандығын. Сыбырлап қойса естіп тұрғанын біледі. Жасырса көреді. Ал енді осылай деп таныған адамның ойлап көріңіз. Бір күнә істеуі. Күнә істеген былай тұрсын, ол жалғыз қалғанда шешінуге ұялады. Өйткені біледі бір нәрсе көріп тұр ол. Сондықтан пайғамбарымыз не деді? Адамды емес, Раббыдан қорқу ақаққырақ деді. Бір, ол адамнан ұялудан дейді, Раббыңнан ұялуың сенің жақсырақ дейді. Біз мысалы адам көрінбесе болды, шешініп жаңа. Бірақ біз адамнан емес, Раббымыздан қаттырақ ұялуымыз керек. Міне ислам деген, Құдайды тану деген осы. Ал егер Құдайды шынға көрмей қалған шығар, мүмкін білмей қалған шығар, мүмкін естімей қалған шығар деген адамда күмән болмау керек. Уәлем якуллаху куфуан ахад. Ол көру үшін көзге мұқтаж емес Алла тағала. Бір нәрсені көру, білу үшін. Алла тағала есту үшін құлаққа мұқтаж емес. Алла естуші. Біз құлақпен естиміз, біз көзбен көреміз, қолмен ұстаймыз, аяқпен жүреміз, табанмен басамыз қадам. Алла тағала ләйса кәмисли шай. Алла тағала еш нәрсеге ұқсамайды. Міне осыны біз білуіміз керек. Бұл мұсылман адамның ең уәжіп болған нәрсесі не? Ол Құдайды тануы. Құдайды тануы ол иманды шартын мойындаумен келеді. Аллаға, періштелеріне, кітаптарына, елшілеріне, ақырет күніне, тағдыр, оның жақсылығы мен жамандығы Аллаһтан деп сенеді.
исламның Алланың бізден талап қой. Ома халақтул джинна вал инса илля лиябудун, ай лиағламун, мені танулары үшін деді. Сондықтан пайғамбарымыз деді: "Мен қала ла илаха илля ллах дахала джанна" деді. "Мен кана ахиру каламхи ла илаха илля ллах дахала джанна". Кім ла илаха илля ллах деп айтса жәннатқа кіреді. Кімнің ең соңғысы ла илаха илля ллах болса жәннатқа кіреді. Ол Құдайы шынайы таныған адам, Раббыны бір деп. Ол еш нәрсеге мұқтаж емес. Ол тумады, туылмады, жаратылысқа ұқсамайды. Жаратылыс еш оған ұқсамайды деп, оған еш нәрсе тең келмейді деп, Ықылас сүресін мойындау, оны таухидты мойындау, ақиданы білу. Біреулер сияқты мұсылман адам айтпайды, Алланың екі қолы бар, екеуі де оң жағында. Құдай сақтасын. Құдай аспанда дейтіндер бар. Құдай аспанда ма? Құдай аспан болмағанда болды. Құдай аршыда дейді. Құдай аршы болмағанда болған. Ал аршы пайда болғанда оның үстіне шығып кеттім. Мұлғиязы білла. Құдай сақтасын мұндай сені. Енді біздің уағызымыз да соңына жетіп жатыр. Егер арасында сұрақ қоямын десеңіздер, қолымыздан келгенше сұрақтарыңызға жауап береміз. يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد сонда 93-ке дейін мен қазақтар мүшрик болған әлде христиан болған Раббым Аллах дінім ислам пайғамбарым Мухаммед деп өткен Құдай құдіретті естиді, біледі. Оның құдіретіне еш нәрсе тең келмейді деп білген. Сол 93-те келді дегендердей, Алланың қол аяғы бар, екеуі оң жағында деп олар сияқты айтқан жоқ аталарымыз. Құдайға шүкір, Құдайды шынайы таныды. Құдайды Құранда пайғамбарымыздың хадисінде көрсеткендей таныды. Сондықтан ол құр сөз, негізсіз. Хату бурхана ин кунтум са. Сен айт дәлел бүнде әкел дейді, егер айтып жатқан шындық болса дейді, Құранда айтады. Басқа қандай сұрақтарыңыз бар? Мұхаммед, я расул Аллах. Мұхаммед, я хабиб Аллах. Мұхаммед, я расул Аллах, я хабиб Аллах, я наби Аллах, Мұхаммед. Я расул Аллах. Мұхаммед. Қарыппаған адам пайғамбардың сүннәтін орындамай жүрді деп айтуға еш негіз жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларына балақтарыңды қысқар, сахабаларына адамдарға айтқан балақтарын қысқартыңдар. Кейін Абу Бакр радиаллаху анху келеді, я Аллахтың елшісі, мен де қысқартайын ба? Ән таласта минал хуяла. Сен тәкаппарлардан емессің дейді. Демек балақты не үшін қысқарту керектігінің себебі шықты. Өйткені арабтарда етегін сүйретіп жүру тәкаппарлық өзінің менмендігін көрсету үрдісі болған. Сондықтан айтты, аналарға құсамай тәкаппарларға елені қысқартыңдар деді. Абу Бакр радиаллаху анху да ұзын киетін еді. Келіп пайғамбарымызға айтты, сахих хадисте. Я Аллахтың елшісі, мен де қысқартайын ба деген жоқ, сен олардан емессің деді. Демек, бала тәкаппарлық мақсатында ұзартқан болса, оны қысқарту. Ал енді ондай мақсатта болмаған болса, ол Абу Бакрға айтқан нәрсе, ол бізге де қатысты. Мұхаммед, я расул Аллах. يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد сахаб ол сүннәт. Сүннәт. Уәжіп деген кезде ол жаңа имам кейбір имамдардың іштихаты пайғамбар сақалдан қойыңдар деген сөзінен алып жатыр. Сондықтан ол сахабалардың бәрінде сақал бірдей болмаған, ол әртүрлі формада болған. Сондықтан ол сүннет амал, пайғамбарымыздың жасаған сүннет амал. Пайғамбарымыз екінші бір хадисте, Алла тағала сендердің түрлеріңе, киістеріңе қарамайды, жүректеріңе қарамайды. Мәселесі тақуалық сақал емес, тақуалық киімде емес, тақуалық бала қысқартуда емес. Дұрыс, біз ол нәрсені орындаймыз, пайғамбарымыздың сүннетін орындау мақсаты. Пайғамбарымызға ұқсау мақсатында, мені сүннет деп. А пайғамбарымыз екінші бір хадисте не дейді? Сендер менің сүннетімнің шамасы келетінін орындаңдар деді. Біз хадисті жинап түсінуіміз керек. Мына хадисті бөлек, мына хадисті мына жеке-жеке түсініп алып, бүлік шығармауымыз керек.
Пайғамбарымыз айтты, менің сүннәтімнің шамасы келеді. Сақал қоюға шамам келе ме? Қой. Бала қысқартуға шамам деймін, қысқартып ал. Бірақ қысқартпай жүрген адамды сен күнәһарсың деп айта алмайсың. Өйткені ол да хадисте мынай айтылады. Не деді? Сен олардан емессің деп. Анта ласта мина хуяла. Хуяла деген сөз тәкаппарлардан емессің сен. Яғни қимая қойсаң болады деді Абу Бакр. Аяттар бар. Үсі түсірілгенде, сендерге түсірілгенде еріңдер бар. Құран айтып отыр. Соған қарағанда Аллах мысалы сипаттары бар. Ол үстем дейді да, үстем жоғары деп. Ондай болса Аллах жоғары тарап демес пе дейсіз ғой. Жақсы сұрақ сұраңыз орынды біріншіден. Айна деген мәселе керек. Айна деген араб тілде қайда деген. Бұл жаңағы имам Муслимнің сахихтар жинағында келген күн қыз бен пайғамбарымыздың арасында болған оқиғаны негізге алады. Енді бұл оқиғаны негізге алмас бұрын бұл оқиғаның төркініне қарауымыз керек. Бұл оқиға бір пайғамбардың бір күн қыз бен пайғамбардың арасында болған әңгіме. Бірақ бұл риуаят бірнеше жолмен келген. Мысал айтады, пайғамбар Муслимде келген хадистің сөзінде былай дейді. Бір сахабаның қойшы қызы болады, ол қойды қасқырға жегізіп қояды, сөйтіп оны ұрады ашуланып, сөйтеді де пайғамбарымызға алып келеді де, мен мынаны азат етіп жіберейінші дейді. Сонда пайғамбарымыз айтады, менің құлым бар еді, осылай осылай, мен соны жібере салсам қайтеді дейді. Сонда пайғамбар айтады, оны маған алып кел дейді. Енді қараңыздар. Не үшін? Оның мұсылман ба, мұсылман емес пе екендігін білу мақсатында. Қараңыздар, оны маған алып кел деді пайғамбар. Ондағы мақсат не үшін? Оның мұсылман, мұсылман еместігін анықтау үшін. Енді қараңыздар, сіздерге сұрақ қоямын. Сіздерге сұрақ қоямын. Мұсылман адамның мұсылман ба, мұсылман емес пе, немесе оның исламға кіруін біз қалай білеміз? Және қалай жүзеге асырамыз? Біз бір исламдың қабылдап атқан бас құлттың адамына мін жерге михрабқа алып шығып, Құдай қайда деп, анау аспанда сен жақсы, сен бара бер исламға кірдің дейміз ба? Бұл сахабалардың өмірінде орын алмаған нәрсе. Жаңа хадистан. Хадистің екінші риуаяты. Дәл сол оқиға. Бірақ басқа сөзбен келген. Ол Ахмад ибн Хамбал Байхақида келеді. Не дейді? Мән Раббым дейді. Раббым дейді. Ана қызды айтады. Енді сіз оқиғаны қараңыз. Пайғамбарымыз ана қызды шақырып алғандағы мақсат не үшін болды? Ол мұсылман ба, мұсылман емес екенін білу болды. Ал білеміз, исламда біз мұсылмандық немен анықталатындығын. Қай бір тарихта оқиға болды ма? Құдайым қайда? Ана аспанда деп бара берсең мұсылмансың. Жоқ. Сахабалардың бар ла иляха илляллах Мухаммедур расул деп калима шахадат айтып исламға кірді. Ал енді екінші жаңа дәл сол оқиға сол күн қыз пайғамбардың арасында екінші риуаят. Және мен айттым имам Байхақи мен Ахмад та келеді. Не дейді? Мән Раббук. Аллам, сен Раббың кім деді? Пайғамбарымыз ана қызға ана айтты Алла деді. Мен кіммін деді, ән тарасыл, сен пайғамбарсың. Жібере бер, мына мұсылман деді. Сондықтан мұслимде келген риуаят емес, мына риуаятты алғандамыз. Және қайда деген сұрақта ол әр қашанда араб тілінде бір тарапты білдіре бермейді. Енді имам Мәліктің Муатта кітабында келеді, хадистер жинағында. Дәл осы оқиға жаңа күн қыз бен пайғамбарымыздың арасындағы үшінші түрде. Ол жерде не істейді пайғамбарымыз жаңа қызға айтады: "Аташхадина ан ла илаха илляллах инни расул". Ей, сен Аллаһтан басқа тәңірдің жоқтығына, мен Аллаһтың елшісі екендігіне сен куәлік бересің бе? Анау иә деді. Нан жібере бер мұсылман дейді. Енді осы үш оқиғаның қайсысы исламның негізіне сай келеді? Соңғы екеуі. يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد мысалы түсірдік деген кезде ол Алла тағала аспанда тұр деген сөз емес біріншіден мысалы айтады Құранда яқафуна раббахум мин фауқихим олар өздерінен жоғары болған Раббыларынан қорқады дейді. Енді қараңыздар, бұл Құран аяты. Алла тағала қорқынышты ма? Пенделер одан қорқатындай.
Алла тағала қорқынышты ма? Ол айтып отыр, яхафуна раббахум мин фаукум. Олар өздерінен жоғары болған раббыларынан қорқады дейді. Сонда пенде раббысына қорқады деген кезде Алла тағала қорқынышты деген сөз шыға ма? Жоқ, Құдай сақтасын. Аллаху жәмилу хуббул жамал деген пайғамбар, Алла тағала сұлу сұлуларды жақсы көреді деген пайғамбарымыз. Аллаху тайб юхиббут тайб. Алла тағала таза, ол тазаларды жақсы көреді. Енді бұл жердегі мағына, яғни Раббысының төбелерінен азап жаудырып жіберу мүмкін болған азабынан қорқады деген мағына берген тәпсір берген. Сондықтан да ол төбелеріне түсірдім, кім Исаны көтеріп алып кеттім, Мүлк сүресіндегі әмінді аспандағы иман келтірмедіңдер ме дегенде деген нәрсенің сізде тәпсіріне қараңыздар. Ешбір имам бұл аяттарды алып Құдай аспанды деп айтпаған. Жоғарғы таратты демек, мұсылман адамның Алланы бар деп сеніміз біз. Алла қайда деп сұрайтындай күмәнің бар ма? Жоқ қой. Әлде біреуде күмән бар ма? Алла қайда дейді? Алла бар. Ал оның бар болу бастаушы, аяқтаушы орынмен емес. Ал онда Құранда келген нәрсенің бәрін біз тікелей түсінеміз. Құранда Зухр сүресінде мындай аят бар. Иләхун фиссама уа иләхун фил ард. Егер аятты жеке-жеке аударатын болса, аспанда Құдай және жерде Құдай дейді. Сонда біз аспанда бір Құдай бар, жерде бір Құдай бар деп айтамыз ба? Яғни аспанның Құдайы, ол жердің де Құдайы деген мағынаны білдіреді. Алла тағала сендерге күре тамырларыңнан жақын дейді. Сонда Алла тағала мына жерде деп айтпаймыз ба? Сендер қайда болсаңдар, Алла тағала сендермен бірге. Біз аятта айтамыз. Сонда жерде деп айтпаймыз, Құдай сақтасын. Бұның барлығының Аллаға лайық түрде мағынасы бар. Сәжде қылда Құдайға жақында дейді. Ибрахим алейхиссалам айтқан сөзде бар. Мен тарапыма кетушімін деп ақсал қарайды екенде. Ал бұл жерде жерді айтып тұрсың, қалай түсіндіресің, сол ғой екеуін жинақтап. Көрдіңіз бе, бұл бауырымыздың айтып жатқан нәрсесі дұрыс. Ол мына мысал қараңыздар. Ол нәрсені біз басында айттық тікелей түсінуге. Мысалы Ибрахим алейхиссалам Исмағилді апарып тастап не деді? Хажар анамыз. Ана захибун иля рабби. Қой мен Раббыма кеттім деп кетіп қалды Палестина жақта. Сонда біз Алла тағала Ибрахимнің Құдай Палестина жақта болды деген жоқ, оның мағынасы бар. Яғни Құдай әмір еткен жерге кеттім мен деді. Түсіндіңіз бе? Мысалы пайғамбарымыз айтты, сендерге Құдайларыңа ең жақын сәжде қылғанда жақынсыңдар дейді. Егер Құдай аспанда болып түрегеп тұрған адам жақынырақ болу керек қой, негізі ақылға салатын болса. Бұл нәрсе ақылға салынбайды. Алла тағала бұл ақылмен өлшенбейді. Өйткені Алла тағала ләйса кәмисли шай. Я Расул Алла, я Хабиб Алла, я Расул Алла, я Хабиб Алла, я Наби Алла Мухаммад. Мухаммад. Енді қараңыз, бұл сөзді дұрыс түсіну керек. Бұл жерде имам Абу Ханифаның Фиқхул Ахсат деген кітабында мындай сөз бар. Кімде кім Алла тағала аспанда ма, әлде жерде ме білмеймін десе діннен шығады деген. Қараңыз, бұл жерде жаңағы Алла тағалаға тарап берудің болмайтындығын ескертіп жатыр. Көрді, бұл жерде Алла айтқан жоқ Абу Ханифа, кім Аллахты аспанда ма білмеймін десе деген жоқ. Аспанда ма әлде жерде ме? Жерде деп те айтуға болмайды, аспанда деп те айтуға болмайды. Мағына сол сөздің, мағынаны қалай оқысаң. Сондықтан бұны бұрмаламау керек. Өйткені Алла тағала еш нәрсе болмағанда болды. Алла болған кезде ол Алла өзгерген жоқ. Ертең бұның бәрі жоғалған кезде Алла тағала өзгермейді, ол мәңгі. Мысалы айтады, Алланың жүзі бар дейді. Сөйтеді де айтады, барлық нәрсе жоғалады да күллі шайын халиһи лиллах. Барлық нәрсе жоғалады да Алланың жүзі ғана қалады дейді. Сонда Алла тағаланың жаңағы олардың ойынша, сонда Алланың қолы, өздері айтқан аяғы, көзі, балтыры, табаны бәрі жоғалып, жүзі ғана қалады ма сонда? Егер аятты тікелей түсіңіз. Жоқ, ол жерде уәжіп деген сөз, яғни барлық нәрсе жоғалады, Аллах қана қалады деген сөз.
Өйткені араб тілінде мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламның көкесі болған, туысы болған кім? Уахши, білесіздер, Хамзаны өлтіреді ғой Ухуд соғысында. Сөйтіп кейін Хамза исламға келеді. Кім жаңа? Уахши. Сөйтіп пайғамбардың алдына кірген кезде айтады, ей Уахши, сен маған жүзіңді көрсетпе дейді. Жүзіңді көрсетпе деген, өзің маған көрінбе қойш дейді. Ағасы есінің көңіліне түсетін болады. Ислам қабылдайды ғой. Бірақ кейін Уахши радиаллаху анху мұсылманның дұшпаны Мұсайлама Қаззапты өлтіреді. Кейін айтты дейді, мен исламның Қамзадай батырын өлтірген болсам, мені исламның үлкен дұшпаны Мұсайлама Қаззапты өлтірдім деп айтты дейді. Сондықтан бұл жерде мысалы араб тілінің өзі, мысалы біз қазақта айтамыз, көз ашық адам екен дейміз. Түсінесіздер ме? Сол таңертең кешке дейін көзін бүйтіп ашып жүреді деп түсінесіздер ме? Жоқ, мағынасы бар. Оқыған сауатты адам дейміз. Қол ашық жігіт екен дейді. Қол ашық деген кезде таңертең кешке дейін бүйтіп жүреді деген сөз емес пе ол? Немесе алақаны постоянно ашып тұрады деген сөз емес пе? Қол ашық деген жомарт деген сөз. Сондықтан да араб тілін жетік білген сахабаларға бұл проблема болмаған. Сондықтан да қазақ тілін түсінетін адамға проблема жоқ жаңа. Қол ашық адам екен, көкірек ояу адам екен, қол ұзын екен дейді мысалы. Бұл қазақтың тілін, қазақтың шешендік риторикасын білген адам бірден түсініп кете береді. Ал қазақ тілін бірінші үйреніп отқан адам түсінбеуі мүмкін. Өйткені ол ашық деген сөзді біледі, былай ашылақ деп. Қол деген сөзді біледі, ол жаңа мына қол екен. Сондықтан айтады, қол ашық екен ғой. Ол жердегі мағына не? Жомарт, береген деген мағына. Субханаллаһу ва бихамдик, ва нашхаду ан ла илаха илля анта, ва настағфируку ва нәтубу. Баршаңызға Алла тағала разы болсын.